Отандық ғалымдар уранды арзан бағамен өндіруге болатын жаңа әдісті ойлап тапты. Бұл жөнінде орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз жиында Қазақстан ұлттық жаратылыстану ғылымдар академиясы президентінің бірінші орынбасары Нұралы Бектұрғанов мәлімдеді. Қазіргі таңда қатты пайдалы қазбалардың, оның ішінде уранның бағасы төмендеп кеткен. Оған қарамастан отандық кәсіпорындар және жаңа технологияларды пайдаланып, кенді өндіру тәсілін жетілдіріп жатыр. Бұл өз кезегінде өнімнің бәсекелестігін арттырады. Айта кетейік, бұл Қазақстан мен халықаралық атом энергиясы агенттігі республика территориясында аз байытылған уран банкін құру жөнінде келісімге қол қойған болатын. Учеными Казахстана, в частности, Центра науки земли металлургии. Отандық ғалымдардың арқасында әсіресе жер туралы ғылымдар, металлургия және кен байыту орталығы, академик Әбішева Зейнеш Садырқызының ұсынған тәсілі. Күкірт қышқылының көмегімен уранды жер қойнауынан алған кезде тек уранның өзі шығады. Сосын күкірт қышқылы қайтадан жер қойнауына ендіріледі. Осылай қайталаған кезде күкірт қышқылында сирек кездесетін металдар пайда болады. Бұған қоса тағы рений сынды кездесе бермейтін металды алуды ұсынды. Яғни мұның барлығы қышқылда уранды өндіру кезінде ілеспе пайда болады.